Ассалаумағалейкум, достар, мен неге жоғалып кеттім деп десеңіздер, менде соткам сынып қалды дейді, қосетінде ренжімейсіздер. Так, достар, бүгін біз дейтін бүйтетін боламыз. Біз дейтін осы ауылда дүкен ашатын боламыз. Так, осы мэрдің үйі, короче. Салам, мэр. Не ғой? Маған не бересіңдер? Не дүкен бересің бе? Маған өте қажет болып тұр еді. Керек болса ақшасын берем. Сәлем. Маған екі алмаз керек. Сонда ғана сол дүкенді алатын боласың. Жарайды, мэр. Так, мінекей. Ренжімеңіз, алсаңыз жетеді. Ренжімеңіз, мэр. Так, достар, ренжімеңіздер жаңағы не істегеніме. Так, так, осы дейді. Ё, не істеп Епа. Жаман болып кетті ғой мыналар. Ал. Так, ішім дейтін не істеп кеткен өлмекшілер қап-қап кетеді іште. Мына жолдың ортасына қойып қойып орнына қоятын боламыз. Өз тиісті орнына қоятын боламыз. Так. Оны, короче, алып алайын, мінекей. Достар, енді мен бұл деп мінекей түрлерді қараңыз. Бол жоқ кеткен, жаман бол жоқ кеткен деп. Ой, блин, қою керек. Енді, достар, тауарлар алу керек, көптеген тауарлар алу керек маған. Так, мінекей осы жерде компьютер, мінекей компьютерді шығып отырсың, короче. Мынау, короче, осындай несі. Так, бізге похуй секіріп кетеді. Так, достар, енді мынау біреудің көлігі. Так, енді оған тиіспей ақ қояйық. Так, енді мына мусорларды, короче, не істеп мына лабаға лақтырып жіберейік. Так, вход кетті. Так, достар, бізге, короче, енді не дегенмен біз мынандай менде не бар екен, яблокалар бар екен. Сол ішіне яблоканы салып қояйын да, и яблоко тек тұра берсін, достар. Сосын егер де сосын мен мына ақшаға и сосын сундугымен тағы да 16 000 не бар, короче, соны несін тауар аламын оларға. Короче, мен мына яблокаларды салып қояйын мынаның ішіне, өйстіп толтырып, өйстіп толтырып қояйық, өйстіп толтырып қояйық, салып қояйық. Мінекей тауарлар, короче, заказ ету керек. Істейтін шаруа өте көп. Бізге осындай нелерді жинап алайық та. Бізде байу үшін біз осы нанға ақша аламыз, оларды сатамыз. И, достар, сөйтетін боламыз. Сосын, достар, менің Пепе дейтін досым бар екен. Сол енді 100 мыңға, 100 подписчикке жетті. Сол мен де, достар, енді кішкене болса да көп видео шықпай кетті. Енді сол дегендей сол себепті көп шықпай кетті. Ренжімеңіздер оны. Сол бүгін ғана істеп видео сайын осы шаруаларды істеп тастайық. Күн батып жатыр уже, ё-моё. Одан істеп тастау керек, достар. И анда иттер шығады. Әркімнің үйінде әртүрлі иттер болады. Шығып, мені тістеп алуы мүмкін. Сол себепті де мен үйге алып жатайын. Так, бір осы жерден қарап, айналып шығып, қарап, сол. Енді мынау енді осы менікі, осы дүкендікі, достар. Егер де мен осы үйге, короче, қой, сиыр, жылқы дегендерді әкеліп, осы жаққа сатып алып, соны не істейтін боламыз? Осы жаққа қамап, оларды да сататын боламыз или не істейтін боламыз? Ет қылып не істейтін боламыз, оны боламыз. Так, мына жақтан да тағы да бір машина тұр екен, прикинь. Мына үсте қойып кетіпті, бля. Бұны не істеген ғой? Қаладан келген адамдар қойып кеткен ғой, білмей қалған ғой, білмеген шығар. Енді бұл нелер екенін енді келесі жылы білетін шығар деген ойдамын, келесі жылы алатын шығар деген ойдамын. Ендеше мен үйіме барып жатайын. Келесі сериясы 20 лайктан кейін шығатын болады. Так, өздеріңіз біліңіздер, 15 лайк болса, 15 лайктан кейін шығады. Так, ендеше сіздермен болған Нурик. Сау саламатта бол.